осы процессті түсіруге жақсылап тұрып көрсететін. А, не, ана неге YouTube-ке не болғанды түсіру керек? Жақсылап тұрады, yeah. YouTube түсіру керек те. Енді бұл сенің түсіргеніңмен біз тек мына өзіміздің мына топтарға бізге бұл мәселе бір жақсы бір емес, біздегі тек мына әңгіме сөзіміз, мына ойымызды біздің әрбір ісіміз жеке жеке алып аласың ба болады, жеке жеке асықпай әркіміз алған. Әні мынау біздің не істейтініміз бұрын ата жол дегенді алыпты, әйтеуір кез келген қазақ, кез келген осы білімді күйеуінің қалам ұстағандардың бәрі бұлар деген секта, бұлар өйтіп баратыр, халықтың ақшасын тонап жатыр, өйтіп барып жүр да, мынау оның бәрі ар жағында не тұр, халық рухани өзін өзегінен ажырату болды да, соны атқарып шықты. Бұның басында ең бір ел биліктер тұр, ел билеушілер. Бұлардың ел билеушілер қарайда мына дүниені екі нәрсе қатар жүрмейді. Мына сен дүниені байығың келетін болса, оны ақыреттен бас тартуың керек та. Шынымен тек дүниемен өмір сүргің келсе. Біз солай болды, ақыреттен бас тартты. Соған дейін қазіргі барлық мынау рухани жаңғыруың бүкіл не айтқан басынан дендігі саясаттан баса осылардың бәрі кәдімгі мына перлік жүйе ғой, жалған нәрсе. Оны орыстар айтып жатыр жаңағы искусственный интеллект деп, қазақтар соны не қылады деп мазақ қылады да, искусственный интеллект. Ол енді ол жасанды нәрсенің аты жасанды ғой. Қазір біздің бүкіл мынау осы барлық нелердің бәрі жасанды. Енді осыны жасандылыққа құмарды Құранда айтқан сығандық деген оның өзі. Біз қазақ елі сығандар еліне айналдық. Туымыз бар, жеріміз бар, сығандардан туы жер жоқ қой. Бізде туымыз бар, жеріміз бар, өзімізге, бірақ біздің ұлттық құндылық ештемеміз жоқ өзімізге тән. Біз кез келген 30 елде сығамыз, 30 елдің несін ала береміз. Нәсін қандай нәрсе оны. Ой, біздің елбасшыларымыз айтты, ой, мынау латын таңбасы деген бір не болды, оны да ала береміз. Сығамыз да көшіреміз. Бір рухани біз әлемді аралап жүрген сыған еліне айналдық та. Енді соның енді оның басы елбасының өзінің сыған екенін көріп тұр ғой, әр жерде қол жайып жүр да. Қай жерде бай мемлекет бар, елбасымыз соған жетіп барады да, мен анаған берейін, мынаған берейін дейді да, сығандық. Сосын сығандықтардың не болады? Олар қарамай бірін бірін сауда сатып жібереді да. Қазір міне біздің ел билігінің байлардың бәрі мына біздің жер тас не өнімдерді анау неге апарады екен да, шетелдік лабораторияны өткізеді де келіседі, мынаны құндазайтып береді. Мысалы күмістің мынасы құрамы мынандай болатын болса оны төмендетіп береді, алтын күміс сондай, сөйтеді де сөйтіп алып береді де, онымен ой шетелдің лабораторияынан өткен бұл да керемет дейді да, бірақ ананың үстінен ақша көреді, сөйтіп арзанға сатып жатыр да, қазып жатыр. Сосын қай жақтан берекет болсын, ол қазына ақшаға түсіп жатыр ғой. Соның бірақ оның арзан қазып қалтасын байытып алады. Бірақ нәрсені бұлар білмей отыр да, құдай осының бәрін бақылап тұрған, ертең оның бәрін саған бұйыртпайтын, тартып алатын оны білмейді, бұйыртпайды. Енді соның ақырет осының бәрі бұйыратын болса, мысалы менің бір Көшкінбай деген атам болған екен кезінде, Көшкінбайдың көшін айт деп айтады екен да, сонда ерегіскенді айтады екен, мына барасе жақ соны қорғаттың ғой, мен түйемнің тұғынасын мұрындығынан бүзіп қойсам онында, сен ана батысқа қалай өтесің дейтін да, сонда бүкіл арғыз деген бәрі жоқ дейтін жолдың бәрі, түйенді мұрнынан дүзінтіп сонда түйесі көп болған ғой. Осындай болған сұрақ сол байлықтардың бәрі жоқ қой қазір, болды кетті, бәрі құмға топырақпен, сол сияқты бәрі топырақ келген айналады ғой. Құла жүзінен сенің алтының күмісің бәрі кетеді бәрі әжін, кезінде сонда керемет қалалар болған, керемет неғаны судың астында кетті, басқа жағдай болды. Бұны бірі ойлап жатқан жоқ, оның бәрі біз қазір бізге рухани өмірдің қажеті жоқ, біз осы мынандай сығандық қазір. Осы сығандықтың барлық түрлі бар, осы мына рухани жаңғыру, латын тілі, осының бәрі Құранда айтқандай сығандық деген. Біздер деген көшпенділік болғасын қанымызда ғой көшпенділік. Біздер деген басқа нәсілді жылдан және де сапалы түрде қабылдап алғанбыз. Бұл былай болған, нәсіл деген қалай, мынау нәсіл біздің мына өзіміздің болмысымыз толық жетілмей қалған кезде біз мынандай жағдайында біз нәсілге айналады. Қазақсың ба, сен ана нәсіл, онда ішін оның ішінде нәсілдің ішінде сенің күнәң де бар оның ішінде. Яғни айтқанда сенің осы бүгінгі мына бейнең сол нәсілге айналады да. Енді оның сенің жетілген пайдалы қуаттарың бар, жаныңды көбейттің, нең көтін сылар ол сен неге барады, жұмақ қылады. Ал сен нәсілдік белгің бәрі қалады, ол қайттан өледі.
Алланың беріне нәсіл алды. Енді сол нәсілдік бол көлеңкеге енді қазір, мысалы қиямет қайым дейді ғой мына, жәндік болатын осы нәсілден пайда болады деп. Ол ұрықтың дәні. Сон Алла ұрықты жарушы деген. Нәсіл деген айтқанда біздің қазақтық ұрықтық дәніміз. Енді сондай нәсілдік дәндер мына араб, еврей, бәрі ұлтта бар ғой. Біз соларменен жалғанымыз керек. Көрдің бе? Адамның бір несі мына арабтан алуымыз керек, неден де, бірақ оның бәрі не болу керек? Оның бәрін алған кезде біз тікелей алмауымыз керек. Бізде құдай әруақ арқылы алуымыз керек та. Әне әруақ пен әруақ әруақ ерікті өтуіміз керек та. Сөйтіп алуымыз керек. Сосыны кезінде білгенде қазақ халқы бұдан бас тартқан мінекей. Адам атамызда бас тартқан білімнен дейді та. Ол не? Білім арқылы келеді та нәсілі. Білімнен үні болып келеді, білімнің несі сөйтіп жалғанады. Сондықтан біз қазаққа білімнен танытқан біз осы халқымызды сақтаймыз деп ана ұры-ұруға бөлініп алып бір бірімізден қырып пышақ қойып сөйтіп жүрген кезде сосын алдық та біз неме жоңғар нәсілінен жаңғырдық. Қанша 700 жылдай ма жоңғармен соғыстық қой, нәсіл алмастық қой бәрі. Былай құда жер жатпады. Қытаймен де сондай нәсіл алмасты. Бізде қытайлықта барлық мына осындай көршілерім сөйтті, бірақ мына орыспен шектеліп қалды, өйткені оның бәрін біз алған жоқ. Сөйтті орысқа бодан қылды да, ал орыста орыс кіммен араласпады? Орыс французда болып көрді, орыс немісте болып көрді, орыс ағылшында болып көрді. Орыс болмаған жер, орыстың бармаған жері жоқ. Ол ана Тянь-Шань, мына бәрін алып кеткен. Көрдің бе? Қазір әлем орыстың бармаған жері ғой. Қарасаң орыс нәсілінде бүкіл әлемнің нелері тұр да. Сондықтан енді бізге не? Бізге ең оңайы орыстың нәсілі арқылы жалған әлемге. Бізге енді тікелей керек жоқ. Солай да істеп жатырмыз. Иә, солай да істеп жатқан кезде біз оны бастардық қой. Біз міне орыс керей десең бізге керегі жоқ, орыс жаман дейміз, анау дейміз де сөйтеміз де, біз орыстан бастап, біз ол орысты біз қайта оны исламға кіргізіп солай алуымыз керек еді ғой. Біз оның бәрін бастап сөйттік те, енді біз ана қара нәсілге ауысып алдық. Қара нәсілге ауыстық, осы мына қазір керей десеңнің латынға ауысу, мына үш тілмен ғылымды болып ағылшынды меңгеріп, осының бәрі қара нәсілдік қой. Енді қара нәсіл деген өлішін өлі өлі тілге ауысып алдық та, осыдан енді біз не оған енді қазір қыздарымыз ана Қытайға алмар, қыздарымыз кәсіпке алмар, қыздарымыз кәсіп қарасымен міне нәсіл қыздан көрінеді да. Біз қыздарымыз әлемнің кез келген несіне жаңағы ұлында шығуға, ол неге одан қайдан пайда болды? Біздің иіс сезу қабілетіміз төмендеді. Қазақ халқында иіс сезу қабілеті ең жоғары не болды? Алты жанымыз ояу болған. Иіс сезу, дәм сезу қабілетіміз не болды? А қазір ондай жоқ. Ол қыз түгі еркек, менің өзім ана Қытай нелердің ана алыстан иісін көріп жиіркеніп тұрамын да. Олар қойнына жатып жатыр ғой. Қарашы, енді қазір сенде иіс сезу енді қалыптасып келе жатыр. Енді оның неден пайда болды? Біздің мына сол елбасымыздың гендерлік саясаты мына арсыздығымыздан қазір әйелдердің үстінен өліктің иісі шығады, жыланның иісі шығады, неше түрлі жәндіктің иісі шығып тұрады. Соны сөйтіп жүріп қарасаң, соның бәрі тамаққа араласып жатыр ғой. Қуана адамның иіс деген бой. Бойға жалғанар. Сенің үстінде бір әтір себеп алса, кел жатын. Сондай әтір бар біреудің үстіндегі ана ауру мен несін арасында саған жалғанып кетеді бойға. Қолдың ұшынан ұшады міне. Соның қолдың ұшынан немесін әйелдер білесіп болмай ақ қойған міне қазақ. Ана бойда иіс, мына жерден бәрі қолдың ұшынан бармайды. Күміс жібермейді да. Сосын не істейді? Мына аяқтың несін жерге тартылады. Сондықтан жерге бойдағы өрістегі жер ана аяқта мәсі болса, етек төмен болса, жерге ана әйелдердің өрісі, біз мысалы киімді былай қылса, былай кимесе, әйелдер былай кимейді ғой. Олар теріс қайнады, жерге қарайынады. Еркек жоғары қарайды. Ана вихровой движение дейді ғой. Сондай өріс біз жоғары қарайды аламыз. Біз көкке тартыламыз еркек. Әйелдер жерге тартылады. Біздің аяғымызда перде бар. Соны менің үмбеттерім аясында перде бар дегенді алғандар, маған халықтарымен дейді, надандар дұрыс түсінбей, шалдары кесіп тұрған да. Ол перде неге? Біз ана баспайтын жеріміз жоқ, біз мына өз туған жерімізге ғана перде деген ол чип тұрған. Біз өзінің туған жерімізге ғана тартыламыз да, егер де ана басқа жерге барамыз, соғысқа барасың, сен бәрі ана басқа жерге барған кезде аяғында пердесі бар ертеп, өз өзінің жерін аңсайды да тұрады да. Сол қазір перделердің бәрі қиямет мезгілінде перде жоғалады деген. Сол перде қазір еркектердің алып қойды, біздің еркектеріміз сатқын болып кетті. Америкаға барып не болатын болса, Америкада қалып қояды оны. Егер де сенің мынау аяғыңда перде болатын болса, сен мейлі ана жерін алдын танып тұрса да, сен ана өз жеріңе тартып тұрады. Өйткені сен тартылыш күшің мына аяқтың табанынан болмайды. Әйелдер қалай басқа жерде тұруға болады екен? Иә, әйелдерде
әйелдерде ана етек не қылатын болса, ол өз жерінде ол қарым қатынаста тұрғаннан кейін, жәннатпен байланыста тұрғаннан кейін, әйелдің өзі ешқашан да ана басқа жерсінбейді. Мына малдың өзі құрында, малдың өзі жерсіне жерсінбейді, ана шөбіне не бар. Біз енді қосында сонда ана хайуандық немесе сипатымызды ана қуаттық жүйемізді жоғалтып алған. Осының бәрін жоғалтуға біздің елбасымыздан бастап бәрі қызмет жасап жатыр да, қазақ бұның ішінде ар жағында тұрған үлесін жоғалтып отыр. Қазақты ең жоғарғы қалай да қиялу керек. Қалай да осындай ана әлемдік төмен деңгейге түсіруге тұру керек. Ең біреулер маған әлемдік деңгейге. Әлемдік деңгейге түсіру. Өрімдік тұрады да, енді қарап отырсаң, мен айтамын, орыстан ұрық биік деймін ғой бізден. Мүмкін емес дейді, ол қалай дейді біз? Жоқ, орыстан орыстан өйткені олардың әйелдерінің ділдік несі төмен. Арабтарында рух бізден биік. Себебі олардың әйелдерінің ділдік деңгейі төмен. Ділдік деген деңгейде оған қарсылық аз болады. Мына ұрыққа. Мысалы, қазір қазақтың ішіндегі әйелдердің жыланы, егер де шында болып деватын болса, кез келген арабыңды да өлтіріп тастайды ол. Арабыңды да өлтіріп тастайды ішіндегі жыланы. Мен соны кейін таңқаламын, қазақтың еркектері мықты ғой деп. Ана әйелдерін көрсең, мысалы мен қолымның соңынан су ішсем, құсып ішіп ішім ұрттап көтереді да, ана күйеуім дым білмейді, соны құсаған ішіп жүре береді да қойында жатып. Бізде ана ұрық жоғары болғаннан кейін соған қарсылық тұр ғой, ана аруақтық. Сондықтан ана біздің қанымен қайда еркектер әлемде ең мықты не. Оны енді оны не болсын, әйелдер қалай тазарады, еркектің ұрығы көтеріледі бірден. Әйелдер тазар болса, таза тамақ ішпесе еркек ешқашан не болады. Ит қалпында қалай өледі да. Қазір біз сонда малдық деңгейден тұрмыз. Енді осының бәрі немен байланысты? Осының бәрі айналып келгенде біздің осы өзінің дәстүр салтын әруақтық жүйемен. Қазір қазақтың құрып кетпей тұрғанын біздің ата бабамыз әруақтарының бәрі таза, қанша дегеніміз таза қуат, біз ана арамдық қанша неғанмен де оған қаншадан таза қуат қосылады, сақталады. Бірақ біз соны көп енді қазір сондай арамда жүре береді, қанша неғанмен де ол өлмейді, оның мөң жасы ұзақ болатын себебі мысалы мына Назарбаевтың ел билеушілерін. Өйткені олардың ата бабаның әруақтарында несі көп та қуатты мынандай. Оны ал таусуға жақындады. Қалай таусылады болды жан тоқтайды. Ал енді көбісінде ондай емес қой, бәрі ата бабаңдар әулие болды дейсің ба, керемет болды дейсің ба. Көбісінде ондай жоқ, сосын олар қыстаққа түсіп жатыр. Ана таусылады, рухани азық таусылған кезде келетін ана көктеннен ана жабылған кезде адам өзі сандалып кетеді да, оған дүниенің керек болмай қалады, басымен қарай болып кетеді. Міне қазір осыған біз бүкіл халықты енді жақындап қалды, халықтың бәрі әуре сарсаңға түседі болады да. Қандай әуре? Жақындап қалып халықтың әуре сарсаңға түседі да. Әуреге түсейік, мына жүрегіңде тыныштық. Әуреге? Әуре сарсаң дейді оны. Сен анау сен қанша сенде не бола берсін, сен дүниең бар, атыңда мәшинең бар, бірақ саған бірдеңе жетпейді жүрегіңе. Не іздеп жүргенін өзің білмейсің. Тынымсыздық па? Тынымсыздық. Өзің жайсыздық сезінесің да. Маған қызықтырмайды. Кейбір өзі ұрық төмені ана өзінің өлімге деп не басылады да, осы керек жоқ өлген жатыр, ана өлім іздеп кетеді. Бірақ ол емес, ол рухани өлім іздеп жүрген. Жан айтты ғой, саған өлім керек, рухани өлімнен көту керек, саған ғана керек дегенде сен түсінбейсің. Мына осындайға түседі да, халық осындай дәрежеге келе береді. Міне ештемеге ырза болмайды да, яғни өмірге ырза емес. Міне сосын қазір бар ғой осындай өмірге ырза емес, көбісі қазір жазып отырған мына фейсбук бар бәрін отырған олардың бәрі бақытсыздар да. Олар отбасындағы өз басында бақытсыздықты қазір ел биліктен көреді, қоғамнан көреді. Ой, біз енді анау шатып алады, ана ішіп қойды, жеп қойды десе, соған ол кәдімгі ит сияқты атылдап шыға келеді да. Бұның бәрі неде тұр? Ол қоғамда емес, оның өзінде тұр. Мысалы анау сөйтіп еркектерді сөгіп отырған әйелдер қарасаң, осылардың бәрі ана әбден еркектер не қылып бақытсыздыққа түскен әйелдер да. Олар не? Ол мен күйеуімді тастап кетті, мен неғып кетті, мен осындай болдым дейді да, бірақ сол өзінде тұр деген оны түсінбейді. Ол неге? Ол ана жұртқа қазір мен неден тани қоямын, мына он жасайын деп келді ғой деп. Дереу соған аламын да, мен коммент жазып ана түрте беремін, ақырында мені қарғайды, не қылады, сөйтеді өзі қылай. Анау әлі естимін да, ол он жасайын деп келді, ішіндегі жыланы ғой. Осындай жағдай болды, осында келдім, бір әйел келді да, мен сізден дейді батарайын деп келдім дейді. Мен ештеме жоқ дедім. Не іздеп келдіңіз енді? Мен ештеме жоқ, мен құдай емеспін, сіз ештеме бере алмаймын деп. Анау ренжіді. Сосын сол кезде айттым, олай болса дедім, ана фирузаны тыңдар, сақат келсін қойыңдар деп. Не үшін бір жерде ана ем түсіп тұр деп қалдым. Ары айттым, онда сен мынандай уақытың жоқ екен, бір жерге қаласың ба дедім. Жұмысым деп, мен өзім онда өзім сонан жұмысынан сұрап түйсем өлдім, не қол жуады екен.
сөйтсем ол жақта пол жудың өзі бір қызмет сияқты да қиын мен жұмыстан шығып барамын деп сосын енді сен пол жу қалай жүрдің десем олар сөйтсем ол ана жұмысында орамал тарттырмайды қазір қара бізде сондай жүйе пол жуушының өзіне орамал тарттырмайды да ол қауіпті ол вообще болсын иә сонда ол ана немесе сонда ол орамал тарттырмайды етегін жаптырмайды сондай ана біздің ана мәңгүрт дегеніміз ғой сол фирманың бастарының өзі сондай дәрежеге түскен да ана сона қамшылап ол енді айтып бәрі ой анау болды мынау болды күйеуім арақ ішеді деді арақ қоя алмайды деді соны қамшылап оне шамалы дүресі жақындап қалып еді бір кезде ана бөлмеге барып қарасам аққула сөгіп отыр да анау аққу мені өйтті бүйтті оңбағандар деп бірден түсіне қойдым да сосын айқайлап бүйтіп не айтып отырсың дедім дұға деп таңертең зікірге қатысасың дедім кімнің кінәлі екенін сонда көресің дедім соны таңертең тұрып зікірлеп қойдым сосын бір кезде не көрдім дедім алақан көрдім деді сосын дедім алақан жүрекке айналды деді сосын дедім ар жағын кобра қатты маған деді кобра сен дедім сен де отыр енді бол тоқтат дедім мен оны жауымды мен шыдаймын жоқ шығаруға болмайды сен ана кобраңды ақылменен басқарасың сөйтсем өзі жаңағы өлең айтады не бар сондай бір керемет әйел екен да ана ішінде жасынан қасиет қой кері қарай неп қойдың у сол не істейді ана күйеуімен бір күні болады да арпылдап ұрысады күйеуіне бір күн не қылады етектен не қылады ана піскен кезде өзі ана нәпсі қозады күйеуін шақырып алады да ауын беріп отырады сосын күйеуі мәңгіп қалмаған ол сол енді кетті сонымен кейіннен бір жылдан кейін жазды мен аға түсіндім деді ана орамалмен жүруді үйренгенмін бәрін жүрген түсіндім шынымен содан күйеуімді есін жинады екеуміз көлігімен алып барып түркістандағы барып сөйтіп қайтты деді да жақсы болды деп түсіндім мен деп содан кейін кейіннен келді күйеу баласына осында келіп сұрап отырсам мына қолында білезік жоқ оның мына біздің аққуларымыз байқап қалыпты сосын дейді күйеуім анда санда шығып қояды дейді сен ана білезік тақпасаң қаяқтан дедім сонда не қазір осындай әйелдердің ішіндегі барлығында дерлік іштегі жылан мен оны кейіннен түсіндім мен өзім өзі осыған өттім да қандай білезік керек күміс білезік деді ана уын мына сосын ана ондай әйелдер көбісі қанаттан қарап ашылады да ұрысқап қалады да ұрысқап иә бір күні болса райда әйтеуір деген шысылдап тұрады иә себеп табады да ана тыңдап отырсың да жыланы уып түседі ғой қашан соңғы рет ұрысады деп болса бір ай өтті ма бір ай жарым отырмыз келіп тұр да әрбір сөзге тіреліп тұрады да мен қара енді сондай кезде мен де соны кейіннен байқадым ғой ата жаңа әйелімнен бұны қалай бірдеме балдарға ұрысып жатқанын маған ұрысуға қорқады біледі ғой енді мен ана қанша дегенмен жас кезім талап үйренгенмін сосын тағы бір мына бір жындылығы шығып бара ма дейді да сосын маған балдарға ұрса мен аңдып жүремін ұрысты ма сен пәлемен ұрыстың ғой десем ренжі болды дедім жоқ мен саған ашуланмын мейлі үш күн тамағын ішпеймін деймін да ішпей қоямын тамағын сөйтіп үш күн сосын енді күйеуіне тамақпен әйел деген не қылады ұрыспауға тырыса сөйтіп не қылдым да мен жындылықпен барсым да тіптен кей кезде бес күнге дейін тамақ ішпей қоямын ал не істейсің деп бірақ нәрсе ашуланбауым керек деп ана жылан оянып кетеді да бірақ оны әйелдің соның қадірін қалай не қылдым қамшыға келіп тұр еркектіні жаңағы қамшылау тоқтайды дейді иә әйелдікі анда сонда келіп тұрады келіп тұрады ма ақылы бар әйел өзі қамшыдан енді қара оның күндері бар төртінші бесінші күні міндетті түрде анау жылан оянады ана нұр келеді ғой сондықтан ана қазақтың төртінші бесінші ораза ұстау керек ана ораза ұстаса ана ашық тұрса ол жата береді ана ашық тұрып құртасың оны сосын айдың толатын 12, 13, 14, 15, 16 осы күнде қауіпті әйелдерді қарасаң сол күндері оянады бірден сондай сондай оянатын ғой сосын әйел адамның енді ана етек кірген сол кездерде оянады арпалыс басталады сондықтан ана бұған енді еркектердің ақылдылығы керек та анау ол ана оны жылан екен деп шығарып тастай беруге болмайды оның басын қиып өлтіреді үстінен ана жыланның иісі шығады осындай бір аққу келді кейін өзі жерге мәсілейді өзі жерге мәсілейді не қылды бірақ айтты осында деді інім деді ма біреу үйі бар деді сол жақсы болды анам қамшыланып мына жерімде сасып кетеді да жаман иісі деген мен таба алмай жүрдім табамын сөйтсем барып кейіннен барып жылан өлген жыланның иісі да жас кезімде жыланды көп өлтірдім ол сасып кетеді құтылырдап деген күн ыстық сол кезде бір бөлек иіс шығатын да ананы таныдым сонда ана ішіндегі ана жылан өлген екен да сол иіс болып шығып жатыр ақырында енді өзі де айтты бірақ екінші емге келіп келмеді маған бірінші сынақ осы киім болатын шығар деді да болды ғой сондықтан мына әуелі оларды киімге әбден үйретіп ана соның сасық иісін өзі не қылып үйретпейінше оны қамшыласаң бәрі ана шығады да қайтадан одан бастап алып жаңағы кіріп алады да ол қиын сондықтан қазір мынау менің соны анықтау тәсілдері оңай онда кімде жылан бар екен оп оңай анықтауға болады да ол үшін бірақ ана еркек өзі қамшыны өту керек ақыл тазару керек сондай дәрежеге сол кезде сен оп оңай оны анықтай аласың